Сәлеметсіздер ме, шебер ханымдар? Менің бүгін сіздерге үйрететін гүлім осы біздің трикотаж жіпке тоқылған аяқ киімге осындай үлкен, яғни көлемді, объемный гүлді тоқу жолын көрсетемін. Ол үшін бізге осындай трикотаж жіп қажет болады, яғни мына бір парын тоқылғаннан өз артылады. Содан осылай 4-ші немесе 5-ші размерлі осындай барынша үлкен размерлі крючок аламыз. Мінекей, осылай жібімізді саусағымызға орап, мына бетінен кіргізіп, мінекей былайынан осылай шығарып аламыз, бір воздушный петля, яғни. Осылай тағы бір рет іліп аламыз. Енді мына шеңбердің ішінен 10 столбик без накида тоқитын боламыз. Мінекей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, және де міне соңғысы 10. 10 столбик без накида тоқыдық, және мынаны тартып осылай шеңберімізді қысамыз. Осылай жиналу керек. Және алғашқы бастаған бірінші столбик без накидамызға осылай соединительный петлямен осылай жалғайтын боламыз. Мінекей, бұл біздің бірінші қатарымыз тоқылды. Енді екінші қатарымызбен 1, 2, 3 воздушный петля, яғни ауа ілмегі аламыз, және де накид жасаймыз. Мынау келесі көзінен осылай столбик с одним накидом, міне біреу накид жасаймыз. Тура осы көзден екіншісін аламыз. Мінекей екеу, тағы накид жасап, дәл тура сол көзден осылай үшіншісін аламыз. Осылай 5 столбик с одним накидом осы бір көзден аламыз, және де осылай толық бітірмейміз. Мінекей 5-еуін алдық. Мінекей бізде крючокта 6 жіп болды, рабочий жіп, және 5 столбик с одним накидом. Және де осыны іліп алып, соңғы жіпті осы алтауынан бірге өткіземіз. Мінекей сөйтіп, осылай ішке қарай бүріліп қалған, былай қарай сыртқа шығарамыз. Және де осылай соединительный петлямен бітіреміз. Ары қарай тағы да 3 воздушный петля. Және де мына келесі көзіне соединительный петлямен осылай гүліміздің бірінші лепестогын бітірдік. Мінекей, енді келесі дәл солай қайталаймыз. 3 воздушный петля. Мінекей, накид жасаймыз. Келесі көзден 5 столбик с одним накидом, яғни бітпеген түрде. Біреу, екеу, мінекей үшеу, келесі мінекей төртеу. Осы барлығын бір көзден аламыз. Мінекей келесі 5-шісі. Мінекей 5 столбик с одним накидом, осылай бірақ бітпеген күйде аламыз. Крючокта 6 петля. Мінекей іліп алып, осы алтауынан бірақ өткіземіз. Мінекей, және соединительный петлямен осылай бітіреміз. Енді тағы 3 воздушный петля. Осы екінші лепестокты келесі көзіне әкеліп бітіреміз. Яғни бізде 10 столбик без накида алдық, бізде 5 лепесток болады. Мінекей, үшінші лепестокты бастау үшін міне 1, 2, 3, және накид жасаймыз. Келесі көзден осылай бітпеген біреу накидпен, столбик с одним накидом, екеу, үшеу, төртеу, келесі 5-еу. Осылай барлығынан бірақ өткіземіз. Соединительный петля, және де 3 воздушный петля. Мінекей, соединительный петлямен осылай үшінші лепестокты бітіреміз. Тағы да 3 воздушный петля. Және де келесі көзден 5 рет осылай столбик с одним накидом аламыз. Және ол жартылай бітпеген,
толығымен бітпеген, иә. Мінекей 1-2 рет өткіземіз, болады. Үшіншісін соңында 6 болған кезде бір-ақ өткіземіз. 4-еу, 5-еу, 5 столбик, және біздің рабочий жібіміз осылай 6-ынан бір-ақ өткізіп, соединительный петля, және де 3 воздушный петля. Мінекей енді столбик, жоқ, без соединительный петлямен бітіреміз. 4-еу болды, енді соңғы 5-ші лепесток. 3 воздушный петля, накид на көзден. Осылай 5-еу осы көзінен, бір көзден осылай 5 столбик с одним накидом алатын боламыз, е. Мінекей 3-еу, 4-еу, 5-еу. Осылай. Және бәріне бір-ақ өткіземіз. Соединительный петля, және 1, 2, 3. Мінекей. Соңғысын соединительный петляны осы жерден бітіретін боламыз. Енді мына ортасын тоқып жатқанда осылай ашылып кетеді, осыны қаттырақ тартамыз. Және мынаны бізде осындай объемный гүлді, яғни мына именно трикотаждан тоқылғанда мен басқа жіппен емес, осы трикотаж жіптің өзімен тігем, яғни осылай 2 қарыстай ұзын етіп кесіп бітіріп аламыз, е. Мінекей осылай қарай шығарып аламыз. Мінекей осылай шығарып алдық. Және де мына біздің 16-шы размерлі, яғни осындай жемчуг моншағымыз. Мен оны, мынау біздің ортасындағы жібіміз бар емес пе? Алдындағы осылай ортасын шеңбер тартып отқан бастағандағы, сомен мына біткен жіпті осылай астына қарай байлап алам. Мінекей үзіліп кетпес үшін, сөгіліп кетпес үшін. Және де мына қысқа жіпті осылай тіксеңіздер, гүл өте мықты тұрады, яғни басқа жіңішке жіппен тіккенге қарағанға. Осы бетке қарай, оң бетіне қарай өткізіп алдым. Енді мына келесі моншақты аламын. Мына моншақтың көзі өте үлкен. Крючоктың жіңішке жағын осыған кіргізіп, мына жіпті осылай крючокқа іліп алып, ортасынан осылай өткізіп аласыздар. Мінекей. Осылай өткізіп, мына ортасына туралап, е. Осылай ортасын туралаймыз да, мына бетінен өткізіп ала саламыз. Мінекей. Көрдіңіздер ме? Енді бұны былай мыналардың арасынан өткізіп жібереміз, яғни қатты болып тоқылып тұрған жіптерден, е. Осылай өткізіп аламыз да. Бұл гүлдің асты көрінбейді. Мінекей осылай өткізіп аламыз. Және де барынша тартып, мына жіпке қайтадан байлаймыз. Және мына қысқа жіпті енді қырқып тастаймыз. Енді біздің гүліміз дайын болды. Гүлді тігу үшін бізге осындай арнайы тоқымаға арналған пластмасса ине қажет болады. Яғни осыдан өткіземіз. Мінекей. Осылай бір шетін өткізіп аламыз. Мінекей енді мынау аяқ киімге мынау тұсында осы шетінен тігілген болса, мынаған осы жерлерінен тігетін боламыз, е. Осы алдыңғы жұбына қарап осылай тігеміз. Мінекей мына шетін аламыз. Енді тігуді білесіздер ғой, бірақ мұны қалың өзінің жібімен тоқыған, тіккен өте мықты ұстап тұрады бұны. Мен алдыңғы жаздық шлепкалардың барлығында осылай тігіп жүрдім. Яғни оны сіздерге осылай енді көрсетіп тұрмын. Енді кәдімгідей осылай алып тігіп шыға бересіздер. Көбінде ортасы бар емес, осы жерден міндетті түрде алыңыздар. Осы жерді бір бекітіп кетіңіздер. Және мына жанындағылардан
әр лепестоктың осы төбесі дей ма, төбесі бар ғой жаңағы, сол жерінен міндетті түрде бір бекітіп кетіңіздер. Сол кезде мына гүлді мықты ұстап тұрады. Мына келесі жерінен шығарып, арасынан бүреп аламыз. Осылай біреу, жанынан біреу алып, осылай әр лепестогын бекітіп тігетін боламыз. Осылай тігеміз. Мына жерден біреуін алып, енді соңғы лепестогын бекітсем болды. Осылай біздің гүліміз дайын болады. Астына кіргізіп, ортасына шығарамыз да, төбесінен осылай. Бізде соңғысы лепестоктың осылай бекіттім. Осылай бекіттіге қатты тартып, және мына ортасынан кіргіземіз. Мынау ортасына қарай барынша 2-3 мәрте өткізіп, қатайтып кетеміз. 2 рет өткіздің. Мына мен инем шығып кетті қатты тартқаннан. Тағы да 1-2 рет өткізіп жіберіп, және жібін қиып тастайтын боламыз. Тағы да 1-2 рет қатайтып өткізіп жібереміз. Жанынан қай жерден өтуге ыңғайлы өз келіп тұр жаңа. Кейбір жерлерден өтпей қалады, тығыз тоқылған жерлер. Осылай аяқтап, ешқандай түйіндемейміз. Осылай ішкі жағынан қырқамыз. Себебі бұл жіп жылжып шығып кетпейді. Сіздер барынша жақсы, андай қатты бекіткен сайын осылай өз-өзін әдемі ұстап тұратын болады. Мінекей біздің бүгінгі осындай әдемі гүліміз дайын болды. Бұны кез келген домашний тапочкаға және де сыртқа киетін аяқ киімдерге осылай тоқып, осылай істесеңіздер болады. Және де осы видеоның астына сіздерге осы сабағым ұнаса, комментарий жазып, пікір білдіріп кетулеріңізді сұраймын. Сау болыңыздар.